Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы инженерлік оқ-дәрілер қоймасында жарамсыз қалдықтарды жоюда қауіпсіздік күшейтілді. Яғни қойма өз аумағында оқ-дәрілерді жоюға арналған құрылғылармен жабдықталған. Бөлшектер арнайы дайындалған жер асты пешінде өртелет, қауіпсіздік нормалары мен талаптар қатаң сақталған. Қойма елді мекендерден жырақта орналасқан, жергілікті тұрғындар мен маңайдағы шаруа қожалықтарына төнетін қауіп жоқ. Оқ-дәрі қалдықтарын жою жұмыстары жүргізілетіні туралы жұртшылыққа алдын ала хабарланады.